Елімізде дронға қарсы қару жасалды. Бұл құрылғыны радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институты әзірлеген. Сапасы шетелдік нұсқаларынан едәуір артық дейді мамандар. Әлгі қарумен Үшарал гарнизонына барған қорғаныс министрі танысты. Жұмыс сапары барысында Нұрлан Ермекбаев зымыранды артиллериялық қару-жарақ қоймаларын, авиациялық ату құралдарын, казармалар мен сыныптарды тексерді. Бұдан бөлек министр армия халықаралық ойындары аясында өтетін танк биатлон сайысына қатысатын жауынгерлермен кездесті. Биыл қазақстандық команда осы сайыста ғана бақ сынайды. Қазір дайындық қызу. Сіздерге қарулы күштермен Қазақстан мемлекетіміздің намысын қорғау, халықаралық сайыста жауынгерлік дағдыны, тактикалық шеберлікті, команда құрамында әрекет ету, біліктілігін көрсету құрметті сеніп тапсырылды. Осы сапта тұрған әрбір әскери қызметші бірталай уақыт полигон жағдайында әр түрлі сынақтан өтіп, алдына мақсат қоя білуінің, қойған мақсатқа беріктігінің Ерік жігерінің арқасында команда құрамында еліміздің намысын қорғауға қол жеткізді.